емханаларға тіркелу науқаны жалғасып жатыр 15-ші қазаннан бері өңір клиникаларына 700 жүз мыңнан астам адам тіркеліп үлгерген емханаға тіркелу тұрғындардың міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі мәртебесін анықтау үшін қажет бұдан өзге тағығанда ескеретін тұстары бар келесі бейнематериалда толығырақ міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қазіргі таңда облыстың он бір мың жарымнан астам адам тіркелген ақ халаттылардың мәлімдеуінше олардың екі мың алты жүзі ешбір клиникаға тіркелмеген болып шықты мамандар қазір түсіндіру жұмыстарын жүргізіп емдеу орнын таңдауға қатысты кеңестер беріп жатыр договоры с фондом в двадцатом году қазіргі таңда тұрғындар емхананы таңдау құқығына ие яғни он бесінші қарашаға дейін уақыттары бар ал бұл қызмет түрі екі мың жиырма бірінші жылдың бірінші қаңтарынан бастап жүзеге асады егер тіркелуге үлгермесе онда бұрын қаралып жүрген емхананың қызметіне жүгіне береді қалалық нөмірі екінші емханаға 15-ші 42 қыркүйектен бастап 40-қа жуық адам тіркелген жалпы мамандар қызметіне 80.425 адам жүгінсе олардың 22.000-нан астамы бала ал 144 ақтаулық емхана таңдау құқығын пайдаланған оның себебін себебін де айтып көптеген азаматтар басқа қалаларға көшіп кетуі өзінің тұрғылықты мекен жайын ауыстыруына байланысты көптеген азаматтар ә, біздің емханадан шығып ә, кетіп отыр екі айға жоспарланған шара 15 бесінші қарашада аяқталады емханаға тіркелудің бірнеше жолы бар егов порталы арқылы немесе тікелей емханаға барып тіркелуге болады тек жеке басын куәландыратын құжаты болуы шарт сондай ақ жылдың аяғына дейін тұрғындар емхананы бірнеше жағдайда ауыстыра алады біріншіден адамның тұрғылықты жері бір айдан астам уақытқа өзгерсе екіншіден емханада қайта ұйымдастыру болған кезде сайра өтепқызы лаан әметұлы жаңалықтар